Эй! Кому говорят, отдай! Устали гоняться за скидками? Лучшие скидки у нас. Ваша реклама со скидкой до 50% на телевидении, радио и в газете. Осенний сезон. Охота за скидками началась. 220-250-222-300. Ассаламу алейкум. Эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары, сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Ақтөбеде бензиннің орташа бағасы қазір литріне 153-157 теңге. Бұл ең өтімді АИ-92 маркалы отын. Жанар жағармай құю бекеттерінде тапшылық жоқ. Бензин қолма-қол ақшаға сатылып жатыр. Бензин қымбат қой енді. Бензин селер қымбат, газ деген пока нормально. 92-161 болып тұр. 80 сатылмай, 95-ін өші қымбат өші. Бензиннің бағасы қымбаттаған. Газдық жарайды. Жүріп жатыр, Аллаға шүкір. Көп қиындық жоқ. Ал газ бензиннен алдында қазір қанша 160-қа жақындап қалды. Не ойымша. Иә. Бұрын арзан болған, енді бірталай қымбаттаған қазір. Сіз көп жұмсайсыз ба? Расход ба? Мен бұлай особо көп жүрмейм, жұмысқа барам, қайтам, сол үшін көп расход жоқ. Жағармай құю бекеттерінде өнімнің бағасы әр түрлі. Әлтайыр бекетінде оның 1 литрі 149 теңгеге қойылып жатыр. Синойлда 160 теңге, лидер бекеті АИ-92-ні 157 теңгеге сатса, КПС-де бұл бензиннің бағасы 153 теңге. Ал көлікке құятының газдың орташа бағасы қазір қала бойынша 49 теңге. Энергетика министрі Қанат Бозымбаев бұған дейін қараша айында елде бензиннің бағасы тұрақталатынын айтқан болатын. Қаладағы Мүңкебей көшесінің тұрғындары бірнеше жылдан бері жол азабын тартып келеді. Мұнда қазір 300-ге жуық үй бар. Көктем мен күзде жағдай ушығады. Тұрғындар әсіресе мектепке қатынайтын балаларға қиын тиіп отырған айтады. Әріптесім Жанар Датқызы баяндайды. Бұл Мәскеу ауданындағы Мүңкебей көшесі. Көше тұрғындары жол болмағандықтан тобықтарына дейін шалшық кешуге мәжбүр. Көктем күз аяқтарынан резинке етіктерін шешпейді. Мәселелерін 10 жылдан бері айтып, ешкімді тыңдата алмай келеміз дейді олар. Халықтың сендіруінше қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөліміндегілер жаяу жүргіншілерге арналған тротуар тек жоспарға сай салынады депті. Он жылдан асып кетті, мына жерге су жүрді, артынан істеймін, қалды сонымен. Неге өзіміз төсеп алдық, мына жерге дейін. Қалған жерінің бәрі анау су, балшық, балдарға да қиын, анау үйге алып келеді неге. Көшеміз езіліп жатыр, иә, негізінде. Мына жерлерге асфальт салып нетпесе жақсы болар еді. Жылда қиналамыз, мына жерде су жиналады көктемде ертең. Қазір күзде де мына машиналарымыз әрең өтіп жатыр. Мына жерде судың құдықтары тұр, колодестер. Қар жауғанға дейін, ертең көктемде сосын қайттан жер неткенге шейін, қайттан жер кепкенге дейін осындай жағдайлар болып жатыр. Балалар мектепке барғанда қиналады деген сияқты. Өзімізге де үлкен адамдарға мына жерден асфальт салып берсе жақсы болар еді. Міне жатыр міне балшы, мына қазір балдар школға барады, оқуға барады, бір жылдатып үйге алып келеді. Ничего не обещали нам. Жаяу жүргіншілерге арналған жол сұрап, қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне бардық. Онымен жол жоспарға сай жөнделеді деп шығарып салды бізде. Локомотив көшесінің тұрғындары да биліктен жаяу жүргіншілер жолын сұрайды. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Депутаттарда бақшадағы балалардың қауіпсіздігі, онкологиялық ауруларға шалдыққан науқастарға берілетін дәрі-дәрмектердің жеткіліксіздігі алаңдатады. Бүгін халық қалаулылары бұл мәселелерді облыстық мәслихаттың кезектен тыс 14-ші сессиясының жалпы отырысында көтерді. 2017-2019 жылдарға арналған облыстық бюджет туралы өңір басшысы Бердібек Сапарбаев пен депутаттар алдында облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы Олжас Смағұлов баяндады. Әсел Сәлімова тарқатады. Облыстық мәслихаттың кезектен тыс 14-ші сессиясының жалпы отырысында мәслихаттың ең жас депутаты таныстырылды. Номер 28-ші Қобда сайлау округі бойынша сайланған Хайдар Ілиясовқа облыстық мәслихаттың хатшысы Сәния Қалдығұлова депутаты куәлігі мен төсбелгісін табыстады.
самый молодой депутат в нашем областном заседании. Облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы Олжас Смағұловтың мәліметінше, бұл үнемделген қаражатты қайта бөлу есебінен 3,5 миллиардқа жуық теңгеге облыстық бюджетті нақтылау ұсынылды. Басқарма басшысы құрылыс, білім мен мәдениет, ауыл шаруашылығы мен спорт және жол жөндеуге қаржыларды бөліп көрсетті. 2 миллиарда тенге направляется в управление строительства архитектуры, из них 2 миллиард тенге құрылыс, сәулет және қала құрылысы басқармасына беріледі. Оның 1 миллиард 254 миллион тенгесі Нұр Ақтөбе және Красносельская 2 және Заречный 1-ші және 2-ші тұрғын үй массивтерінде инженерлік желілер жеткізуге, 207 миллион тенге өнер орталығына инженерлік желілер тартуға, тағы 150 миллион тенге өнер орталығы мен неке сарайын аумағын кеңейтуге жіберіледі. Облыстық мәслихат депутаты Марат Итеғұловтың айтуынша, өзге өңірлермен салыстырғанда Ақтөбеде онкологиялық ауруларға шалдыққан науқастарға қажетті дәрі-дәрмектер үшін қаржы аз бөлінеді. Депутаттың сауалына облыстың бас дәрігер жауап берді. Онкологиялық ауруларға шалдыққан науқастар үшін дәрі-дәрмектерге қаржы республикалық бюджеттен бөлінеді. Ол үшін емдеу мекемелері тапсырыс береді. Биылға дәрі-дәрмектер жеткіліксіз болып тұр. Алайда республикалық бюджеттен облысқа 594 миллион теңге бөлінді. Жыл соңына дейін осы дәрі-дәрмектермен науқастарды қамтамасыз етеміз. 2018 жылы денсаулық сақтау министрлігімен жұмыс жасап, науқастарды толық қамтамасыз етеміз деп ойлаймын. Халық қалауларын бақшадағы балалардың қауіпсіздік алаңдатады. Бала саны көп, артық орындар жоқ. Өңірде балабақша кезегінде 30 мыңнан астам бала тұр. Аймақ басшысының сөзінше балабақша кезегі ретке келтірілмеген. Бердібек Сапарбаев бақшаға 3 жастан 6 жасқа дейінгі балаларды ғана қабылдау керектігін айтты. 3 жасқа толмаған сәбилерін ата-аналар ақылы бақшаға берулері керек. Өңір басшысы облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасы мен облыстық білім басқармасының басшыларына депутаттармен бірге балабақшалардағы мемлекет тапсырыстың орындалуын қадағалау тапсырды. Не должно быть. И вот правильный вопрос по отношению безопасности. Айтып отырмын ғой, егер 120 орындық болатын болса, оған қалай 200 бала сидырасыз? Правильно кім Абужан қойып отырған сұрақ. Поэтому дұрыс разобраться, потом на следующий день доложить. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев қаладағы жабайы сауданы және бекеттерде жанармай бағасының негізсіз артылмауын бақылауға алу жөнінде депутаттарға ұсыныс тастады. В городе мы сделали бардак, особенно около крупных наших вот колхозных рынков и так далее. Қала орталығындағы базарлардың маңындағы бейберекетсіздіктерді сіздердің және қоғамдық ұйым өкілдерінің көмегімен тәртіпке келтіру қажет. Жабайы саудаға жол жоқ. Сондай-ақ жанар жағармай бекеттеріндегі бағаны бақылауымыз керек. Біз өзімізді жанар жағармаймен қамтамасыз етпейміз. 30-40 пайызын ресейден әкелеміз. Павлодарлық мұнай өңдеу зауыты әлі іске қосылмады. АИ-92-нің литрі 153-155 теңгеден сатылса жақсы. 165-170 теңгеге дейін көтеретіндері бар. Атырау мен Ресейден жіберілетін бағалар бірдей, көлік шығыны да бірдей. Азық-түлік бағасы да тұрақсыз. Мұны да жергілікті билік өкілдері алды депутаттармен бірге бақылауға алу мүмкін. Күн салқындағанша қаланың бірнеше жерінде ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі ұйымдастырылып, картоп құны келісіне 60-80 теңгеден сатылады. Әсел Салимов, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Өткен сенбіде облыстағы халықты әлеуметтік қорғау жүйесінің қызметкерлері кәсіби мерекелерін атап өтті. Салтанатты кеш Ғазиза Жұбанов атындағы облыстық филармонияда өтті. Жиналғандарды төл мерекелерімен құттықтаған аймақ басшысы Бердібек Сапарбаев ардагерлер мен үздік қызметкерлерге еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі және өз атынан медаль төсбелгілері құрмет грамоталары мен алғыс хаттар табыс етті. Әріптесім Айман Болатқызының репортажы. Әлеуметтік қызметкерлер кәсіби мейрамдарын Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармонияда тойлады. Сенбіде өткен салтанатты кешке қала аудандардағы әлеуметтік сала қызметкерлері мен ардагерлері қоғамдық бірлестіктер 20-дан артық жылын арнаған адам қатысты. Қырмызы Балықбаева осы салаға 20-дан артық жылын арнаған адам. Сүйікті ісімен қазірде айналысып жүр. Қарамағында 9 адам бар. Күніне қамқорлығындағы 4 адамды аралайды. Әр мұқтаж жанға тәулігіне 2 сағат уақыт бөледі. Жалғызілікті қарттарға көмектесеміз. Жетісіне екі рет барамыз ол кісілерге. Қолымыздан келген көмегіміздің бәрін көрсетеміз. Азық түліктерін әкеліп беріп, дәрі-дәрмектерін, хат-хабарларын жазып беріп деген сияқты коммунальный услугасын төлейміз. Сосын жаңағы үй жинаймыз.
сондай көмектерімізді көрсетіп отырамыз. Ол кісілер бізді өз қыздарындай күтіп отырады. Тағатсыздана. Енді бұл жұмысты енді мен өзіме ұнады дейм. Көптен бері жұмыс жасап келатыр мен істегеніме де. Жұмысым өзіме ұнайды. Әлеуметтік қызметкерлердің міндеті үйді-үйді аралау болғандықтан қоғамдық көлікте тегін жүру құқығына ие. Одан бөлек мереке сайын сыйақыдан кенде емес. Төл мерекелерінде де сала ардагерлері үздіктердің еңбегі еленіп марапатталды. Мереке иелерін облыстық мәслихат, облыстық кәсіподақ төрағалары және денсаулық сақтау, ішкі саясат, дене шынықтыру және спорт мәдениет басқармалары басшылары да құттықтады. Жалпы 40-тан артық адам марапатқа ие болды. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәуел. Алға ауданының әкімі болып Нағымжан Алдияров тағайындалды. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев Нағымжан Алдияровтың алдына жүйелі тәсілдерді қажет ететін бірқатар басым міндеттерді қойды. Ол 1975 жылы Ақтөбе облысының Шалқар ауданына қарасты Байқадам ауылында туған. Білімі жоғары Мұхамеджан Тынышбаев атындағы Қазақ көлік және коммуникациялар академиясын темір жол тасымалын ұйымдастыру инженері біліктілігі бойынша Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе мемлекеттік университетін экономика бакалавры біліктілігі бойынша тәмамдаған Маржанбұлақ ауылдық округының әкімі, Алға қаласының әкімі, Алға ауданы әкімінің орынбасары қызметтерінде болды. Соңғы жылдары Ақтөбе қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі мемлекеттік мекемесінің басшысы, Ақтөбе қаласы әкімінің орынбасары болып жұмыс істеген. Облыстық білім басқармасының басшысы болып Ләззат Оразбаева тағайындалды. Ләззат Оразбаева 1971 жылы туған. Білімі жоғары Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе университетінің жалпы техникалық пәндері мен физика пәнінің мұғалімі мамандығы. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің құқықтану мамандығы бойынша құқық бакалавры, Тұран Астана университетінің педагогика және психология магистрі біліктілігі бойынша тәмамдаған. Шалқар ауданында қаладағы нөмірі 24-ші орта мектепте мұғалім, қалалық білім бөлімі басшысы, қала әкімінің орынбасары қызметтерін атқарып келді. Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қызметкері төсбелгісімен марапатталған. Ертең Ақтөбеде жел күшейіп, тұман түседі. Солтүстіктен батысқа қарай соққан желдің жылдамдығы секундына 5-10 метрге дейін жетеді. Синоптиктердің дерегінше сәрсенбі және сейсенбі күндері қар аралас жаңбыр жауып, көктайғақ болуы ықтимал. Тек аптаның соңында күн ашылады. 7-ші қарашада облыс бойынша кей жерлерде жауын шашын, тұман түседі. Ол солтүстік шығыс аумақтарында. Желдің бағыты солтүстік батыстан. Соғады күші 7-12 метр секундына, қала бойынша 5-10 метр секундына күтіледі. Ауаның температурасы облыс бойынша 2 градус суық, 3 градус жылы, күндіз 3-8, кей жерлерінде ол оңтүстікте 11 градус жылы байқалады. Өткен сенбіде сондай-ақ қала сыртындағы атшабарда облыстың ауыл шаруашылық күн аясында аламан бәйге өтті. Жарысқа бұған дейін өткен қала әкімінің кубогы үшін бәйгеде топ жарған шабандоздар қатысты. Көрші Маңғыстау, Атырау, Қызылорда өңірлерінен Ресейдің облыстарынан бәйге аттары жеткізілді. Одан бөлек ипподромда ауыл шаруашылық күні болғандықтан аудандар ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесін өткізді. Күйіз үйлер тігіліп, дастархандар жайылды. Бәйге түрлерінен ат жарысына сәйгүліктер Маңғыстау, Атырау, Батыс Қазақстан, Қызылорда, Қостанай облыстарынан Ресейден де жеткізілді. Барлығы 20-ға жуық атбегі жиналды. Осы бәйгеге көршілес облыстардан аттар жиналды. Жақында ғана қала әкімі кубогында өткен бәйгілі болған аттар да келіп тұр. Ауа райының суытуына байланысты. Осы көп атбегілеріміз аттарын әкеле алмай қалды. Жалпы осы Ақтөбе облысында ат спортының дамуына жақсы атсалысып келеді. Осы облыс әкімдігі ауыл шаруашылығының осы көмегімен бүгін байға өткел жатыр.
жыл сайын өтетін осы мерекелік байгелеріміз көбейіп келеді. Қала әкімі кубогы, ауыл шаруашылық күні, облыс әкімі кубогы. Күннің ызғарына қарамастан ипподромға жиылған қауым алдымен тоқ бәйгені тамашалап, топ жарған шабандоздарға қошемет көрсетті. 10 шақырымға шауып, Ринат Аршыбаев есімді шабандозын мәреге бірінші алып келген бес қасқа деген тұлпар. Сөйтіп тоқ бәйгенің бас жүлдесі 600 мың теңге Қызылорда облысына кетті. Тоқ бәйгеде орта қызғаннан кейін ілешілі аламан басталды. Аламанның аттары 17 шақырымға шапты. Бәйгенің бас жүлдесі 1 миллион теңгені Оралдың Аймаңдай деген сәйгүлігі иесіне алып берді. Екінші жүлделі орынды Шалқар ауданы, үшінші орынды Маңғыстау облысы алды. Мәреге екінші, үшінші келгендер сәйкесінше 400-300 мың теңгеден сыйақыға кенелді. Ауыл шаруашылық күні мерекеленгендіктен ипподром ауласында ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесі жайылды. Бүгінгі көрмеге біз деген негізгі ауданда өндірілетін өнімдерді алып келіп отырмыз. Осы көрмеге ең негізгі өндіруші біздерде степной жауапкершілік серіктестігі, олардан ұн, нан, шұжық өнімдері. Осы жылы Кендалатас СПК кооперативі біздерде шағын наубайхана, шағын май, шемішкі майын өндіретін цехын, тұшпара өндіретін цехтерді ашты, солардың өнімдерін ұсынып отырмыз. Одан кейін біздерде будине жұмыртқасы, буденелермен айналысатын кәсіпкерлер бар Петропавловка ауылында, солардың буденелерін, жұмыртқаларын алып келіп отырмыз. Одан бөлек әр ауыл киіз үйлер тікті, мерекелік дастархандар жайылды. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Тәуліктің түнгі жаңалықтары осымен тәмам, барымыздың берекесін берсін.